Салимет сіздерме, сұлу аналар, және балақайлар. Бүгін біз сіздермен тағы да бір пайдалы кеңесті айтпақпыз. Бүгін біз кішкентай ханшайымдарға арналған құлпынай, яғни құлпынай типті сөмке жасаймыз. Ол үшін бізге, Кәусар, не қажет айтшы? Ыстық желім. Ыстық желім. Қайшы. Қайшы. И фетр қағаз. Фетр қағазы. Е, қандай түсті бұл? Қызыл. Қызыл түсті. Өткені құлпынай қандай түсті? Қызыл. Қызыл. Және бізге жапырағына осындай? Қандай түс бұл? Жасыл. Жасыл түсті. Фетр қағазы керек. Және осындай моншақ, қалам. Және де осындай, яғни ілгек керек. Осындай қызыл түсті фетрді алып, екі бүктемізде құлпынайдың суретін саламыз, е, Кәусар? Осыны енді қиып аламыз. Міне, біз қызыл түстіден осындай құлпынайымызды қиып алдық. Енді біз мынадан не жасаймыз? Жапырақ. Жапырағын жасайды екенбіз, е? Оны да екіге бүктейміз. Оны да екіге бүктейміз да жапырақты суретін салып аламыз, е? Міне, біз құлпынайдың жапырағын қиып алдық. Енді оны біз қазір құлпынайымызға не істейміз? Жабыстырамыз. Жабыстырады екенбіз. Міне, құлпынайымыздың жапырағын жабыстырдық. Енді біз сөмкеміздің екі шетін осы фетр қағазынан істейміз, Кәусар? Жоқ, қиып алады екенбіз. Қиып аламыз, е? Міне, қараңыздар, осы айнан қызыл түсті фетрден қиып алдық. Енді осы фетрді сөмкеміздің жанына жағалай жабыстырып шығамыз. Ыстық желімен жұмыс жасағанда абай болу керек. Себебі балаларыңыздың қолы күйіп қалуы мүмкін. Бір жағын жабыстырдық, енді келесі бетін жабыстырып шығамыз. Осы айнан шет жақтарын жабыстырып алдық. Енді осындай әдемі ілетін сөмкеге арналған арнайы осындай білетін кез келген жағдай мата сататын фурнитура дүкендерінде сатылады. Осыны қазір біз жабыстырамыз екі шетіне. Және де бізде сөмкеміз не болады, Кәусар? Дайын болады, е? Жабыстырдық, бізде осындай әдемі сөмке шықты. Енді біз әдемі осындай моншақтармен істейміз, құлпынайымызды безендіреміз, е? Сіздер де үйлеріңізде
бос уақыттарыңызда осындай кереметтей дүниелер жасап, ханшайымдарыңызды қуантып жүре беріңіздер. Үйдеміз, үйренеміз бен бірге үйренейік. Келесі кездескенше, сау болыңыздар!